Баршаңызға сәлем. Bon Appétit десертінің рецептісімен бөлісетін боламын. Өте дәмді болып шығады. Салқын күйінде жесеңіздер өте дәмді болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ең алдымен ұнға салқын маргаринді осылай ұнға мали отырып үкіштен өткізіп аламыз. Барлығын осылай жақсылап өткізіп алғаннан соң үстінен бір чай қасық разрыхитель, яғни қопсытқыш салып, қолымызбен осылай кружка дайындап алатын боламыз. Содан соң екі жұмыртқаның сарысына шекерді араластырып аламыз. Екеуін жақсылап араластырып алып, кружканың үстіне салып, қолымызбен қамыр илеп алатын боламыз. Жұмсақ қамыр дайын болады бізде. Көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ, өте нәзік болып, енді оны противеньге пергамент қағазын төсеп алып, осылай қолымызбен жайып шығамыз. Міндетті түрде бортиктерін жасап аламыз, яғни шетінен кішкене бірдей биіктікте осылай көтеріп шығамыз. Содан соң вилканың көмегімен осылай бірдей әдемі болу үшін осылай басып шығамыз. Үстінен де кішкене басып, сол кезде сіздің бортиктеріңіз барлығы бір тегіс, бойларда бірдей болып шығады. Содан соң асты көтеріліп кетпеу үшін осылай вилкамен тесіп шығамыз. Енді осы қамырымызды қызып тұрған пеште 180 градуста 20 минут пісіріп алатын боламыз. Біздің қамырымыз пісіп шығам дегенше кремін дайындап алатын боламыз. Ол үшін салқын сливкеге қантты қосып, 2 бөліп 3 бөліп қосып, миксердің төменгі жылдамдығынан бастап араластырып, содан соң жылдамдығын көтеріп дайындаймыз. Осылай қою болғанша араластырамыз. Қою болғаннан соң өзімізге керекті крем дайын болғаннан соң миксерді тоқтатамыз, себебі іріп кетуі мүмкін. Тестамыз дайын болғаннан кейін біздің десертті жинауды бастаймыз. Тестамызды міндетті түрде суытып аламыз. Ортасына вареную сгущенканы жұқа етіп, осылай лопатканың көмегімен жағып шығатын боламыз. Содан соң банандарды осылай жұқа етіп турап, бірдей қылып осылай орналастырып шығамыз. Бір банан жеткілікті, өте бананды көп қоссаңыздар да дәмі өзгеше болуы мүмкін. Ең соңында кремін орналастырамыз. Ол үшін осылай насадкаға, яғни жұлдызша насадкасымен орналастырсақ өте әдемі көрінеді. Содан соң кремді бірінші осылай шетінен бастап айналдырып, содан соң ортасына орналастырсаңыздар гүл секілді өте әдемі көрінеді. Осымен біздің Bon Appétit десертіміз дайын болды. Өте дәмді, тура балмұздақ секілді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Ең соңында осылай бетіне какаомен сәндесеңіздер болады. Назарларыңызға рахмет. Менің каналымдағы келесі видеоларда кездескенше.